Алматыда кеше-кешке трамвайдың қатысуымен болған әрі жол көлік апатында зардап шеккен 5 адамның біреуі қалалық 7-ші аурухананың жан сақтау бөлімінде жатыр. Бұл туралы қалалық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері хабарлады. Апат салдарынан жалпы саны 14 автокөлік зардап шеккен. Алматы қалалық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің жетекшісі Салтанат Әзірбектің айтуынша, 6-шы бағыттағы трамвай Мақатаев көшесімен батысқа қарай келе жатып, Сейфуллин даңғылында 11 көлікті қағып өтеді. Одан ары қарай жеткіген қоғамдық көлік Байтұрсынұлы көшесімен солға бұрылуы тиіс болатын. Алайда бұрылысқа сыймаған трамвай рельстен шығып кетіп, тағы 3 көлікті соққан. Жол апатының салдарынан қозғалыс қиындап, көлік кептелісі қалыптасты. Қазір бұл оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алдын ала болжам бойынша осындай жол апат кезінде трамвайдың ішінде жүргізушісі болмаған. Оның нақты себеп-салдары және болған мән-жайы анықталатын болады. Неше жолаушы болған маған бейхабар, бірақ жолаушылардың бар болғаны анықталды. Бір науқас, бас миының ауыр жарақаты диагнозымен жатқызылып, қазіргі таңда реанимация бөлімінде жатыр. Науқастың жағдайы ауыр, бірақ өз есінде. Арнаулы тағайындаулар жасалып, зерттеу жасалып, қазіргі таңда ем алып жатыр, консервативті операция жасалған жоқ. Айта кетейік, 21 қыркүйек күні де дәл осындай трамвайдың қатысуымен ірі жол көлік апаты болған еді. Ол кезде 5 адам зардап шегіп, 17 көлік бүлінген. Сол жолы жарақаттанған бір азамат әлі күнге дейін ауруханада жатыр.